Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңдер. Сабаққа дайын болсаңдар, бастаймыз. Бүгінгі екінші сабағымыздың тақырыбы бір тұтас халық жасағының ұйымдастырылуы. Зерттеу сұрағы неліктен ордабасы ел бірлігінің нышаны болды. Сабақ мақсаттары Қазақ хандығының ішкі саяси жағдайын талдау, Қарақым және ордабасы құрылтайларының халықты жоңғар басқыншылығына қарсы жұмылдыруындағы рөліне баға беру. Міне сендердің алдарында ескерткіш тұр. Бұл ескерткіш неге және кімге арналып қойылды? Мұнда қандай оқиғалар орын алуы мүмкін? Бұл жерде балалар, ерте заманда жоңғар шапқыншылығы кезінде ордабасы жиыны өткен болатын. Ордабасы жиынына арна осы ескерткіш орнатылған. Ордабасына дейін 1710 жылы Қарақым құрылтайы өткен болады. 1710 жылы 300 өкілдерінің жоңғар басқыншылығына қарсы күрес ұйымдастыру үшін құрылған жиын. Ол Арал теңізінің солтүстігіндегі Қарақым алқабында өтті. Бұл бас қосуға ықпал жасаған Тәуке хан болды. Ол қазақ жасақтары мен қазақ руларын басқаруды құрылымдық тұрғыдан қайта ұйымдастырудың жоспарын ұсынды. Қазақтардың қорғаныс қабілетін нығайту үшін сұлтандар билігін шектеп, 300-ді жауапты билер арқылы басқаруға ұмтылды. Жиынға қатысушылардың пікірлері ортақ болған жоқ. Олардың бір бөлігі жоңғарларға бодан болуды, жөн көрсе, кейбіреулері анысын аңду пиғылын ұстанды. Дегенмен, қанжығалы Бөгенбай батыр халықты жоңғарларға қарсы шабуыл жасауға көндірді. Бұл бас қосуда хандар арасынан жоғарғы қолбасшы сайлау туралы мәселе көтерілді. Оған үміткерлер Қайып Сұлтан Әбілхайыр болды. Жасақтарға Бөгенбай жетекші болып сайланса, хан билігі Әбілхайырға берілді. Алдарындағы картада осы Қарақым құрылтайы өткен жер көрсетілген. Осы дерек бойынша келесі тапсырманы орындаймыз. Қарақымдағы құрылтай жайлы кестені толтыру. Яғни, кім өткізді, кім қатысты, нәтижесі қандай, қай жерде өтті, қандай мәселелер қаралды деген сұрақтарға жауап береміз. Ойланайық. Балалар, жақсылап ойланған болсаңдар, сендерде мынандай жауаптар болады. Өткізді Тәуке хан. Қай жерде өтті? Арал теңізінің солтүстігі Қарақым жері. Кімдер қатысты? Әбілқайыр, Бөгенбай, билер, сұлтандар. Қандай мәселе қаралды? Жоңғарларға тойтарыс беру. Нәтижесі қандай болды? Жасақтарға Бөгенбай жетекші болып сайланса, хан билігі Әбілқайырға берілді. Мінекей осындай жауаптар болу керек. Келесі құрылтай 1726 жылы орда басында өткен болатын. Ордабасы оңтүстік Қазақстан Арал өзенінің солтүстік бөлігіндегі таулы өңірде орналасқан. Бұл жерде Ақтабан шұбырынды, Алқакөл сұлама жоңғар шапқыншылығына қарсы 300-бен қосқан құрылтай өтті. Құрылтайға Әбілмәмбет, Сәмеке, Әбілқайыр, Төле, Қазбек би бастаған әр рудың би шешендері қатысқан жоңғарға қарсы тойтарыс берумен қатар қазақ жерінің қолбасшысын сайлау мәселесі де қарастырылды. Яғни, ордабасы құрылтайы жайлы мына сұрақтарға жауап беру керек. Қашан өткізілді, қай жерде өтті, қатысушылар кімдер, қандай мәселелер талқыланды. Мінекей балалар, осыменен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау, саламат болыңдар.